Қайырлы құрметті оқушылар, біз сіздермен осыған дейін сандардың бірнеше тобын өткен едік. Ең алғаш біздің өткен сандардың тобы, былайша айтқанда жиыны, ол бізде натурал сандар еді. Ол бізде 1, 2, 3, тағы сияқты кете беретін еді. Егер де осы жиынға біз 0 мен теріс сандарды қосатын болсақ, біздер, яғни -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 деген сияқты жиынды қарастырамыз, ол бізде бүтін сандар еді. Яғни біз ол натурал сандар, немесе оны біз осындай латын n әрпімен белгілейміз. Келесі ол бізде бүтін сандар, ол бізде латын z әрпімен белгіленетін еді. Егер де жалпы біз білеміз, кез келген бүтін санды бөлшек түрінде көрсетуге болады. Қалайша? Яғни біз -3-ті -3 бөлінген 1 деп жазсақ болады. Сол сияқты -2-ні -2 бөлінген 1. Тағы сол сияқты кез келген санды, кез келген бүтін санды солай жаза аламыз. Одан бөлек бізде 2 бөлінген 3, 2-ден 1 деген сияқты көптеген бүтін бөлшек сандар бар. Ол бөлшек сандар бізде бүтін сан емес, алайда оған дейін кіретін натурал сандар, бүтін сандардың барлығы осы жиынға кіреді. Ол бізде әдетте рационал сандар жиыны деп аталады. Осыған дейін айтқандай, рационал латынша ратио немесе rational дейтін ақылға сыйымды, ақылға қонымды сандар деген жиынды білдіреді. Алдағы уақытта біз сіздермен тағы бір жиынды өтеміз, ол иррационал деп аталады. Яғни рационал емес, ақылға сыймайтын, не себепті сыймайтын, және де қандай мәселеге байланысты ол туындады, біз алдағы уақытта оны өтеміз. Осылайша бізде бұл жиынды жалпы қалайша айтады? Натурал сандар кез келген, егерде қандай бір сан натурал санға жататын болса, оны әдетте қалай белгілейді? Оны бір n саны жатады натурал сандар жиынына дейді. Мынау белгі бізде жатады дейтінді білдіреді. Яғни біздің кириллицадағы әрпіне ұқсайды, бірақ кері қарай жазылады. Сол сияқты кез келген сан, егерде бүтін сандар жиынына жататын болса, оны да бізде осындай бір белгімен көрсетеді. Яғни жатады дейтін нәрсе осындай бір белгімен көрсетіледі екен. Енді қандай да бір жиын басқа бір жиынның ішіне кіретін болса, яғни натурал сандар біз көріп тұрмыз, бүтін сандардың жиынның ішіне кіреді. Ол жайда бізде қалай көрсетеді? Ол жайда бізде өзінің арнайы белгілеу бар, осылай белгіленеді. Ол бізде нені білдіреді? Натурал сандар жиыны бүтін сандар жиынына кіреді, немесе натурал сандар жиыны бүтін сандар жиынның жиыншасы деп айтады. Яғни жиынша деп жиынның ішіне кіретін басқа да кіші жиындарды айтады екен. Демек, осыдан оның барлығы бізде кіреді екен рационал сандардың жиынына. Енді үш мысал қарастырайық. Осы мысалдың әрқайсысы бізде рационал сандар жиынына арасында да кіреді екенін көрсетейік. Жалпы жаңа айтқандай рационал сандар кез келген бөлшек сандар кіреді. Яғни екінші мысалдан бастайық. Көріп тұрмыз 7 бөлінген 27, ол рационал сан, ол бөлшек сан. Алайда біз оны бұрыштап қарапайым бөлетін болсақ, яғни 7-ні бөлетін болсақ 22-ке, біз нәтижесінде 0,3, 18, 18, 18 дейтін шексіз қайталана беретін сандарды аламыз. Демек, ол нәрсе бізде 0,3, 18, 18, 18 деп біз жаза бермейміз. Ол бізге ыңғайсыз болып табылады. Әдетте, оны период дейтін нәрсемен алмастырады. Яғни 18 қайталанады, 18 периодта дейтін сөз. Яғни оны осындай бір жақшамен белгілейді. Яғни 0,3 арқата 18 дейтін сан қайталана береді дейтін белгіні осылайша көрсетеді. Және де оны 18 периодта деп айтады. Сол сияқты кез келген санды периодпен көрсетуге болады. Мысалы 5. 5-ті қалайша көрсете аламыз? Біз 5, 0, 0, 0, 0 деп жаза аламыз шексіз. Демек, 5 периодта 0 деп жазсақ та болады екен. Ол да бізде 5-ке тең. Сол сияқты 8,377-де біз дәл солай 8, 3, 7, 7, 0, 0, 0 деп шексіз жаза аламыз. Яғни периодта 0 екенін көрсете аламыз. Демек, олардың әрқайсысы бізде бөлшек болуына байланысты, оларды арасында да рационал сандар жиынына кіреді екен. Осылайша біздер рационал сандардың анықтамасын алдық. Рационал сан деп, демек, құрамына кіретін тек қана бөлшек сандарды айтпайды. Ол құрамына кіретін бөлшек сандар периодты түрде қайталанатын бөлшектерде болуы мүмкін. Осылайша рационал сандарға бізде бүтін сандар, натурал сандар, онымен қоса бөлшек сандар, және де периодты түрде қайталанатын бізде бөлшек сандар кіреді екен. Енді бізде жалпы периодты бөлшектер де қайталанады және бөлінеді екен.
яғни біріншісі а мысалында периодты бөлшек, ол бізде өтірден кейін бірден периодты элементтер кетеді. Бұл нәрсені бізде таза периодты деп аталады. Ал енді б мысалында бізде бірінші периодсыз элемент кетіп тұр бөлшекте, одан кейін периодта қайталанатын сандар. Оны біз аралас периодты бөлшек сан деп айта аламыз. Енді осыдан бізде келесі есеп болсын. А мысалындағы бір бүтін периодта 23 санын m бөлінген n бөлшек түрінде жазу қажет болсын. Алдағы уақытта сендер жоғары сыныптарда оны прогрессия, яғни геометриялық прогрессиямен жазуды үйренесіңдер. Әзірше біздер келесі бір тәсілді көрсетейік. Тәсілдер әрине көп. Біздер ыңғайлы деп бір тәсілді сендерге көрсетейік. Ол m бөлінген n-ді біз қандай да бір x деп алайық. X деп алатын болсақ, және де x тең болады. Бір периодта 23 тасал сияқты. Енді осы теңдікті 100-ге көбейтейік. 100-ге көбейтетін болсақ, нәтижесінде бізде не шығады? Бізде 100x тең болады 123 периодта 23 мына жерде тұрмайды, кешіресіздер. Тағы сол жақта 23 кете береді. Енді осыдан не істейміз? 100x-тан x-ті азайтайық. Ол не деген сөз? Ол бізде x тең 1,23 дейтін сияқты нәрсені азайттық. Демек, осыдан бізде не шығады? Азайтатын болсақ, онда бізде бұл жерде 99x. Ал мына жерде бізде келесідей қызық өрнек шығады. Бұл жерде бізде 122, ал периодтың орнына бізде 0 қалады. Демек, 0, 0, 0, 0, 0 деп арата кете береді. Оны біз жаңа 5-тің мысалымен сендерге түсіндірдік. Біз кез келген бүтін санды 5, жалпы 5-ті біз қалайша 5 периодта 0 деп жазған едік. Демек, 122 периодта 0 деген санды біз жай ғана 122 деп те жазсақ болады екен. Демек, біз x тең болады 122 бөлінген 99 дейтін бөлшекті алдық. Осылайша қарапайым түрде біз жалпы осындай периодты бөлшекті осындай ондық бөлшек түрінде жаза алады екенбіз. Енді бұл мысалын сендер дәл осындай әдіспен үй жұмысы ретінде қарастырып көріңдер. Осылайша рационал сандар тақырыбын қорытындылай келе біз келесідей рационал сандардың қасиеттерін бөліп көрсеткіміз келеді. Біріншісі, ол бізде периодты бөлшектер әртүрлі болады екен. Ол біріншісі бізде таза периодты және де аралас периодты. Сол сияқты екінші қасиет кездесетін, ол бізде период сандардың период ішінде орналасқан сандардың саны шексіз көп болуы мүмкін. Мысалы, 7 бөлінген 9, ол бізде 7 периодта бір сан, яғни 7 арада қайталанып кете береді дейтін сөз. Яғни бұл нәрсе бізде 0, 7, 7, 7, 7 дейтін нәрсені білдіреді. Екінші сан, ол бізде 14772 бөлінген 99, ол бізде 0 периодта 14772 дейтін нәрсені білдіреді. Яғни бұл кезде бізде периодта 5 сан, біріншісінде бізде 1 еді. Яғни периодта сандар саны бізде шектелмейді. Бұл жазу бізде айтқандай 14772, қайтадан 14772, сол сияқты 14772 қайталана береді дейтін сөз. Осылайша біздер жалпы период бөлшекті ондық бөлшек түрінде келтірудің жалпы ережесін құрдық. Яғни егерде бізде өтірден кейін k0 болатын болса, және де периодтың ішінде n сан болатын болса, оны біз келесідей m бөлінген 9-дың n сан, былайша айтқанда n талы және де 0-дің k талы деп жазсақта болады екен. Мысал ретінде түсінікті болу үшін қалай жазайық? 0,0 периодта 23 санын осы ережеге салып жазып көрейік. Ол не деген сөз? k0 бізде мұнда біреу. Яғни бізде мына жерде не? 0 тек қана біреу болады дейтін сөз. Периодта бізде n сан, n 9-дық болуы қажет. Яғни периодта 2, демек бізде 2 9 болады. Енді период m өзі ол не деген сөз? 23 алымына жазылады дейтін сөз екен. Сол сияқты, мысалда дәл солай 2 бүтін дейтін нәрсе бар, ол бізде 2 бүтін болып жазылады. Ал бөлшекте бізде не болады? 0,2. Демек, k бізде шетінен 2,0 қосылады дейтін сөз. Сол сияқты бұл жерде n сан. n сан, n 9-дық, яғни бізде 4, демек 9 бізде 4 болады. Ал енді m бізде, ол бізде 13, демек алымда бізде жай ғана 13 тұрады деген сөз. Осылайша біз сіздермен жалпы рационал сандардың қасиеттеріне тоқтадық, рационал сандардың түрлеріне тоқтадық, және де рационал сандарды осылай ондық бөлшек түрінде қалайша жазуға болатынын көрсеттік. Назарларыңызға рахмет.